атқа, қос жанарды сөйлеген қада ботқа, ассалаумағалейкім сәлем бердім, ағайын туған туыс саламат па. Көңілдерің көлдей боп шалқып тұрған, жандарың жаңа піскен таза мақта. Қасиетті мереке құтты болсын, өн бойы тұнып тұрған ғаламатта. Қаршама сабап жатыр түсіндіңге, пайғамбарға айтылатын салауатта. Алланың сүйген құлдары аман бұсын, қиянат жазамайтын аманатта. Күргі болып күрейік сахнаның, көмкерілген қар сияқты дала жақта. Алланың нұры жауып бұндай бір, ақының жыры жаусын жамағат қалай. Ал сәлем беріп доспенен туысыма, ал енді кірісейін жұмысыма. Қосып дәл бүгін ырысыма, айтыстың ақтан кері келді бүгін, талай жүлде түсірген ұлысына. Домбырасын таянып отыр екен, батыр құсап таянған қалышына. Жасынан жамандықты жақтамаған, ала адалдықпен алынған тынысы да. Қолай ағы балғадай батыр мүсін, балғынаға қош келдің шығысыма. Ал балғынаға өз бойыңа толы күшін, қарсы келген қарсыластың сорымысын. Әніңізге жол көрсіп мұна жерде, бабалардың жалғасқан жолымысың. Шығысқа келуіңіз көбейді ғой, мен отырмын соныңызды жорып үшін. Мәулетте бірнеше рет кеп кеттіңіз, ел жиналды өзіңізді көріп үшін. Бұл шығыс ағамыздың қайын жұрты, кеп жүрсізде сол жұртқа қоңыр үшін. Мұна қысты өскеменде мен ұмытар. Жүрген жоқ ағам босқа тоңыр үшін. Мәулет айын әлде ағам сылтау болып, кеп жүрмеген қайын жұрттың соғым үшін. Сәлем менен бастайын
өлегімді сүннетпен сәуле шашып бүкіл маңға. Ассалаумағалейкум ва рахматулла ва баракатух барша мұсылманға бай. Айтқаны ініміздің сын болды ғой, көп келесің дегені мін болды ғой. Әуелі мен айтайын пайғамбарда, Мұхаммед дүниеге нұр болды ғой. Қараңғының бәріне жарық шашқан, ол бейне жарқыраған күн болды ғой. Ассалаумағалейкум Өскеменім, арманың алтайсынды шың болды ғой. Бердібек мешіт сатты, театр сатты, әкімдердің ішінде дүр болды ғой. Шығыста қалай еңбек еткізген адамдардың айтқаны шың болды ғой. Мынау драма театрым құтты болсын, сіздерге төккеніміз жыр болды ғой. Құдайдың құдіреті театрға, молдалар топырлаған күн болды ғой. Уағалейкум ассалам қуанышым, Алтайдың алтын баулы қыранысың. Жегенімнің бәріне куәмісің. Соғымды беріп жатқан басқа біреу, әкетті деп біздерді қырамысың. Көп келді деп қонақты қуа мекен, жоғар деп өзің сәрмәл қуа мысың. Адаман емес мынау тай жарыс қой, осылай үзіледі байланыс керек. Мәмлүтке ет жеймін деп келген кезде, қайдан ба сорпа түгіл айран ішпейін. Асланмен айтысуым керек еді, беретін өз шаруасын жайлап істейін. Жарнамаға сенің атың кетіп қалды, мен үрдеп бара жатқан байнамыс қой. Мені қойшы көрермен, елді қойшы, мынауың уәдеден тайған іске. Молдаларды алдауға болма мекен, Аслан этаж не па найман іске. Күрір Алтай, елдің бие тұғыры ғой. Алмарқа өл көлдердің тұнығы ғой. Қуаныштай інімнен айналайын, ағаға жағар оның қылығы ғой. Дәл бүгін мәуліт кеші өтіп жатқан, Мұхаммед пайғамбардың ұлығы ғой. Бауырым мені мұнда алып келген, бүгінгі сол мәуліттің дүбірі ғой. Балғынбек қайын жұртқа жиі келсе, жұртымның жүрегінің жылуы ғой. Өскеменде өткізген жарты күнім, жаманның өтіп өткен ғұмыры ғой. Қуаныш інім бүгін сауап дерсін, көп келесің дегені ағат дерсің. Қайын жұрт ер жігіттің бір жұрты ғой, оны сен де білетін сауат дерсің. Асылан өзі шықпай, інім шықты,
қырандай қуаш қуанышын қанат керсін. Найманның жасап кеткен кәсегіне төренің қуанышы жауап берсін.